Қандай ән айтасыздар? Қорға қатысасыздар ма? Иә, қорғада қатысамыз, жеке де айтамыз, домбырада да отырамыз. Оркестр, домбырасы бар. Сіздер қай жақтансыздар? Біз арай ансамбль. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай бүгінгі ботанический садқа арнайы Наурызбай ауданының арай ардагерлер хорының және де Сарыжайлау этникалық фольклор ансамбліне концертіне қош келіпсіздер. Адамдарын сұпты болсын. Енді осында Наурызбай ауданындағы ардагерлер кеңесінің төрағасы Мәдинет Тасымбекұлы ағамыз орта шақырайық. Қошеметі қол соғып қойыңыздар. Бастамасы ағамыздың құттықтауымен. Қымбатты жиналған қауым, Наурызбай елі бүгін Алматының бір әдемі жерінде еліміздің тәуелсіздігіне арналған аз да болса сыйлығымызды алып келдік. Алматыда не көп, әртістер көп, өлең айтатындар көп, бірақ Наурызбай елі олардың алдында тұр. Халыққа деген бір табан жақын, әтейлеп бүгін мына күннің әдемі күн шуағында келгеніміз осы сіздерге сәлем берейік деп, сонымен бірге азда болса концертімізді ұйымдастырайық деп, келгенімізге жеңеге әтейлеп бүгін басқа күндері қазақ халқының осындай ұлы жеңісі, ұлы мейрамы жалғаса береді. Барлықтарыңа денсаулық тілейміз, барлықтарыңыз бүгінгі күн жақсы болсын. Біздің мына жиналған үлкен қауымымыз, бұларға да жақсылық, денсаулық тілейміз. Келешекте осындай жақсы шуақты күндер бола берсін, қазақ елі мәңгілік жасасын. Рахмет! Рахмет, Мәдинет аға, Мәдинет аға. Енді қадірлі ағайындар, осылай зейнетке шықса да халықтың көңілін аулауға бүгін осы әдемі табиғат аясына келіп отырған құрметті арай ардагерлер хорына және де Сарыжайлау этникалық фольклор ансамбліне бір қошемет беріп қойыңыздар. Шабыт керек бұл кісілерге. Ал енді алғашқы керемет әнімізді тәуелсіздік әні авторы Сымбат Рахманбердиев орындайтын Ғалия Кәкенова. Қошеметі қол сайып ортаға әшіміз қарсыңызды. Әне, қарамыз. Бабамыз сыңарда, тәуелсіздік таңда.
Ал келесі Саржайлау ансамблінің орындауында Құрманғазының күйі Балбұрау қарсы алыңыздар. Thank you.